Ассаламу алейкум, құрметті Қазақстан порталының оқырмандары. 2002 жылдан бері еліміздің бірқатар жоғары оқу орындарында дінтану пәні оқытылып келеді. Сол жылдардан бері елімізде көптеген осы саланың мамандары дайындалып шықты. Бүгінде дінтану мамандығы қандай деңгейде қалай оқытылып жатыр? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білу мақсатында біз бүгін Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті дінтану кафедрасының меңгерушісі Мұрат Смағұловпен сұхбаттасамыз. Ассаламу алейкум, Мұрат мырза. Уағалейкум ассалям. Дінтану кафедрасында қанша студент білім алып жатыр? Бұл кафедра дербес жеке бір кафедра ретінде 2012 жылдың 26 желтоқсанында бұйрықпен жеке кафедра ретінде құрылған. Содан бері қызмет атқарып келе жатыр. Бүгінгі күні осы Евразия ұлттық университетінің әлеуметтік ғылымдар факультетіндегі кафедрамыз мына балон жүйесі бойынша үш деңгейде білім беріледі. Ол демек бакалавр, магистратура және PhD докторантура. Биыл осы бакалаврға 10 талапкер түсті. 10 студентіміз қабылданды. Магистратураға 11 және докторантураға 2 орын бөлініп, докторанттарымызды қабылданды. Бүгінгі күні осындай бірінші курстарымыз бар. Дінтанушы деген ол эксперт. Бірінші орында эксперт, яғни бүкіл діндерден сарапшы, бүкіл діндерден хабары бар. Яғни былай айтқанда, кем ауқымды тек қана бір дінді ғана алып, зерттеп тереңдейтін адам емес, кеңінен қарастырады. Ол дәстүрлі діндер болсын, дәстүрлі емес ағымдар болсын, әртүрлі деструктивті бағытта ағымдар болсын, солар туралы зерттеп ғылыми тұрғыдан ізденіп оқып шығатын маман болады. Діндердің тарихын, діндердің болмыс бітімін, оған оның жалпы біздің осы қоғамға әсерін зерттейтін мамандар болады. Дұрыс айтасыз. Кең ауқымды сарапшы маман болады. Жастарымыздың арасында басқа елде оқуға деген бір құмарлық бар, құштарлық бар. Діни білімді өзіміздің елде алғанды дұрыс деп есептейміз, иә? Ал енді басқа елде оқудың қандай бір несі қаупі бар? Қауіптер әртүрлі деңгейде. Ол жағынан біздің мемлекет тарапынан да бірнеше қадамдар жасалған болашақ бағдарламасын. Білесіздер, 2011 жылдан кейін ол жобада бакалаврды оқыту да тоқтатылды. Тек қана магистратура мен докторантура және докторантурадан кейінгі деңгей оқытылатын болды. Яғни соған арнайы тапсырыс беріліп, гранттар бөлінеді. Жасөспірімдер, көбінесе мектеп бітіріп келгендер, бакалавр тапсыратындар өзге елдің бір мәдениеттерін, құндылықтарын, ұстанымдарын білмегеннен кейін басқа орта, тіл, ол да бір кедергі ретінде шығады. Сол себепті мемлекет тарапынан бұл бағыт тоқтатылған. Ол да кез келген салада сондай, әсіресе діни мәселеде де тура солай болып келеді. Яғни ешбір діндерден хабар жоқ, немесе белгілі бір дінді оқимын деп талпынған талапкерге де тура сондай жағдай болады. Ол өзге елге барған кезде ол елдің ерекшеліктерін білмеген соң, әртүрлі қиындықтарға түскеннен кейін белгілі бір ағымдардың немесе топтардың ортасына қалай кіріп кеткенін байқамай қалады. Яғни ол жерде ішкі сүзгісі жоқ студент сол жерге барып оқыған кезде ол бүкіл ақпараттарды қабылдай береді. Бүкіл нәрсені ақиқат ретінде көреді. Егер де шетелге шығамын дейтіндер болса, міндетті түрде негізгі білімін осы жерде біздің Қазақстан елімізде алып шыққан абзал. Біздегі білім беру бағдарламалары дінтану болсын, теологиялық бағытта болсын, олар бәрі Қазақстанның тарихын ескеріп, соған арнап жасалған. Бүгінгі біздің әрбір ерекшеліктерімізді қоғамның, ұлттың, басқа да мемлекетінің саясатын, ерекшеліктерін бәрін ескеріп, соған арнап, қажетті мамандарды ертең осы мамандық қай жағынан қажет болады, қай жаққа көмірек басымдық беру керек деген бәрін ескере отырып жасалған білім беру бағдарламалары. Шетелде Қазақстанның ерекшеліктерін ескеріп, соған арнап дайындаған бағдарлама бар деп ойламаймын. Сол себепті біз де көп жағдайларда бакалаврдан кейін, яғни негізгі білімді алып, жалпылама дін туралы түсініктері бар адамдар тапсыруға насихат айтамыз. Шетелге шығудың өзінде ешбір қажеттілігі жоқ. Бүгінгі күні біздегі әрбір өңірде ашылған білім беру орталықтары, білім беру университеттері бүкіл бәрі осы үш деңгейді бәрін қамтып отыр. Бакалаврдан бастап магистратура, докторантура толық бәрін қамтып отыр. Яғни шетелге шығудың да ешбір қажеттілігі болмай қалды. Бүкіл ілімді қай салада болсын, ол жаңағыдай теологиялық бағыт болсын немесе дінтанулық бағыт болсын, әрқайсысында өзіндік
терең ілімді алып шығуға мүмкіндіктер бар. Бүгін арнайы уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңіз үшін сізге зор алғыс. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Рахмет. Аман сау болыңыздар.